2021 жылғы 7 желтоқсанда Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойына орай Өскемен қаласы Назарбаев зияткерлік мектебінде «Менің елімнің рәміздері» тақырыбында 8-ші сыныптар арасында танымдық ойын өтті. Шараны Change Экология концептуалды аптасының аясында өнер пәнінің мұғалімдері ұйымдастырды. Мақсаты оқушылардың елтаңба, ту, әнұран, конституция, ұлттық теңге туралы түсініктерін нығайту, отан сүйгіштікке, халқына адал қызмет етуге, елінің туын, елтаңбасын, әнұранын қастерлеп құрметтеуге, тәрбиелеу және креативті ойлау дағдысын дамыту, аудитория алдында еркін сөйлеуге дағдыландыру. Шара барысында әр сынып мемлекеттік рәміздердің әрқайсысына жекелей тоқталып, толық ақпарат беретін таныстырылым жасады. Мысалы, 8-ші A және B сыныптары елтаңба мен тудың әр бөлігінің мағынасын түсіндіре отырып, мозаика етіп құрап шықты. Ал 8-ші C сыныбы шағын көрініс қойып, шет елден келген қонақтарға әнұран туралы түсіндірді, әрі орындап шықты. 8-ші D және 8-ші F сыныптары ата заңымыз бен төл валютамыз теңге туралы ақпаратпен бөлісті. Үлбі металлургия зауытында орналасқан Қазақстан Республикасы ұлттық банкінің теңге сарайы кәсіпорнынан келген құрметті мейман, басқарма директорының коммерциялық мәселелері жөніндегі орынбасары Азия Тоқтарханқызы төл ақшамыздың тарихы, оның жасалу жолы, түрлері, ерекшеліктері және мерейтойлық медальдар туралы айтып берді. Блиц сұрақтарға жылдам әрі дұрыс жауап беру нәтижесінде оқушылар тәуелсіздігіміздің мерейтойына орай 30 санын құрастырып шықты. Барлық сыныптар белсенділіктері үшін алғыс хаттармен марапатталды. Мемлекеттік рәміздер белгілі бір елдің өзіндік өмір салтын, бүкіл болмыс ерекшелігін, айрықша арман аңсарын, басқалармен байланыс мұратын білдіреді. Мемлекеттік рәміздер туралы оқушылардың білімін тереңдете түскен бұл шара өз мақсатына жетті.